қауіпсіз өмір қалыптастырғыңыз келсе сақтықты өзіңізден бастаңыз шомылу науқана жақындаған сайын төтеншеліктер азаматтардың суға кету мәселесіне алаңдаулы өткені өткен жылы үш адам судың құрбаны болған баспасөз брифингінде мамандар тұрғындардың жер сілкінісі болған жағдайда қандай әрекеттерге бару керектігін жеті түсіндірді шымкентте суға шомылу науқаны маусым айында басталып кетеді азаматтар тіпті қала аумағында рұқсат етілмеген орындарда демалуды әдетке айналдырған сондықтан мамандар қатағалау жұмыстарын күшейткен қала әкімінің қаулысына сәйкес біз шомылуға және спорт және туризмге демалысқа арналған орындар бектілген. рахат бадам дағы ә, бадам су қоймасындағы рахат бадам және тоғыз су қоймасындағы холодильник дем, демалыс орны ә, сонымен қатар қошқар өзенінің бастауы мемлекеттік ә, шымкент мемлекеттік денерологиялық саябағындағы көл және жайлау көл демалыс орны апат айтып келмейді түрлі сипаттағы төтенше жағдайға тосқауыл болу тұрғындардың жауапкершілігіне тікелей байланысты десе де түсіндірме жұмыстарын жандандырып отыр бесінші маусымда қалалық сес мажаттыуға дайындық өтеді қала тұрғындарын жер сілкінісі кезіндегі атқаратын іс әрекеттерін жетілдіру яғни тұрғындарға кәсіпорындарға химиялық қатты әсер ететін пайдаланатын мекемелерге барынша осы жер сілкінісі кезіндегі атқаратын іс шараларын жеткізуге қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша әкімнің қаулысы түзіліп ә, тиісінше жоспар бекітілген жазатайым оқиғадан азат болудың төте жолы қауіпсіздікті қамтамасыз ету осыны ескерген мамандар алдағы оқу жаттығу жұмыстарына тұрғындарды белсене қатысуға шақырып отыр перизат биназарқызы айбек бекбауев ербол мақашев жаңалықтар